Саламатсыздар ма, балалар? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы кинематика. Бұл дәріс барлық мамандықтарға арналған. Дәрісті дайындаған және дәрісті оқып отырған Қарағанды техникалық университетінің физика кафедрасының физика магистрі, аға оқытушы Көкбалина Қымбат Бағдатқызы. Бүгінгі дәрісіміздің жоспары: материалдық нүкте, санақ жүйесі, орын ауыстыру, жол ұзындығы, жылдамдық, орташа және лездік жылдамдық, үдеу, орташа үдеу, лездік үдеу, түзу сызықты бір қалыпты және бір қалыпты айнымалы қозғалыстар, қисық сызықты қозғалыс және оның үдеулері, айналмалы қозғалыстың бұрыштық жылдамдығы және бұрыштық үдеуі, дененің еркін түсуі, еркін түсу үдеуі. Механика бөлімі физиканың нені қарастырады? Механика денелердің механикалық қозғалысын зерттейді. Механикалық қозғалыс деп, дененің басқа денелерге және уақыттың өзгеруіне байланысты орын ауыстыруын айтады. Механиканың негізгі мақсаты кез келген уақыт сәтіндегі дененің жылдамдығы мен координаталарын анықтау болып табылады. Механика үш бөлімнен тұрады: кинематика, динамика, статика. Кинематика дене қозғалысының пайда болу себептерін қарастырмайтын және қозғалыстың орын ауыстыруының тек геометриялық қасиеттерін сипаттайтын механиканың бөлімі. Динамика денелердің өзара әрекеттесу заңдарын, яғни дене қозғалысының пайда болу себептері мен салдарын қарастыратын механиканың бөлімі. Статика денелердің тепе-теңдік күйлерін қарастыратын механиканың бөлімі. Материалдық нүктеде бөлшемдері, оған не жатады: қалыңдығы, диаметрі, ені, қоршаған сыртқы ортаның өлшемдерімен салыстырғанда елемеуге болмайтын массасы бар денені айтамыз. Мына суретті көріп отырғанымыздай, күн жүйесі түсіндірілген. Міне күн. Орбита бойынша міне планеталар өз қозғалысын жасайды деген. Яғни біз бұл жерде оның жүріп өткен жолын немесе жылдамдығын анықтау барысында нүкте деп қарастырамыз. Мысалға, сіздердің үйлеріңізден шығып университетке дейін жүріп келген жолдарыңызды анықтау үшін сіздердің түрлеріңіз, түстеріңіз керек емес, иә? Не болмаса Астанадан машинаның 3 сағатта Қарағандыға жетуін қарастыратын болсақ, яғни оның жүріп өткен жолын, не болмаса жүріп өткен жылдамдығын, уақытын деген сияқты, біз машинаны нүкте деп аламыз. Яғни оның түрін, түсін, маркасын ескермейміз. Яғни материалдық нүктеде өлшемдері оның қоршаған сыртқы ортаның өлшемімен салыстырғанда елемейтін, бірақ массасы бар денені біз материалдық нүкте деп атайды екенбіз. Қозғалған дененің кеңістіктегі орнын анықтау үшін салыстырып пайдаланылатын қозғалмайтын денені санақ денесі деп атайды. Мына суретте көріп отырғанымыздай, машинаның қозғалып бара жатқанын біз ағашқа қарап білеміз. Яғни бұл жерде тыныштық күйде тұрған ағаш. Яғни осы ағашқа салыстырып отырып, біз дененің қозғалысын байқаймыз. Енді санақ жүйесін қарастырайық. Санақ жүйесі, санақ бас нүктесі О, міне, және осы санақ нүктесімен байланысқан координаталар жүйесінен құралады. Яғни бұна М денені біз X, Y, Z координаталар жүйесінде қарастырамыз. Яғни денені астынан, үстінен, жанынан қарастырамыз. Осы координата басымен қосқандағы сызығымыз, мұна бізде радиус вектор деп аталады. Енді мына жерде А деп белгіленіп отыр, бірақ суретте бізде R деп белгіленген екен. Екеуі бір шама. Радиус вектор деп координаталар басы О-ы осы нүктесінен берілген нүктеге дейін, М нүктесіне дейін жүргізілген векторды айтамыз. Бұл жерде К, И, Ж деп отыр, Ж деп отырғанымыз бірлік векторлар. Материалдық нүктенің кинематикалық қозғалысының теңдеуі, міне мына теңдеу жүйесі, немесе бұны біз міне қысқаша түрде мынадай векторлық теңдеумен алмастыра аламыз.
Жол және орын ауыстыру. Материалық нүктенің кеңістіктегі жүріп өткен сызығы траектория немесе жол ұзындығы деп аталады. Траектория түзу сызықты және қисық сызықты болады. Мысалға мына жерде қисық сызықты алайық. Бірінші нүктеден екінші нүктеге дейін орын ауыстырды. Қозғалыс траекториясының бойымен дененің бір нүктеден екінші нүктеге дейін жүріп өткен арақашықтығы жол немесе соның жол ұзындығы. Міне, S деді ме? Ал нүктенің бастапқы және соңғы орнын қосатын вектор орын ауыстыру деп аталады. Міне, дельта R. Ол қозғалыстың бастапқы нүктесінен соңғы нүктесіне қарай бағытталады. Міне, бірінші нүктеден соңғы нүктеге дейін бағытталып тұр. Егер де бұл дене қайтадан соңғы нүктесі осы бастапқы нүктесіне қайтып оралатын болса, бұл жерде орын ауыстыру нөлге тең болады. Мысалға мына қисық сызықты қарастырайық. M-нан N нүктесіне дейін орын ауыстырды. Яғни бұл жерде қараңыздар. R1 мынауымыз бізде айтайық мұны. R2 арасындағы мынау дельта R деп отырғанымыз сол орын ауыстыруға жатады. Тағы мына түрде бұл жерде мына орын ауыстыруды анықтау үшін біз не істейміз? Міне, координата басы ғой мына жерде. Соны n-ға дейінгіден азайтамыз. Мына. Тағы бір шама физикалық ол жылдамдық. Жылдамдық дененің орын ауыстыру шапшаңдығы. Ол бірлік уақыт ішіндегі жүрілген жолдың ұзындығын анықтайды. Мына көріп отырсыздар. Өлшем бірлігі метр секунд. Орташа жылдамдық. Қараңыздар, барлық жүрген жолдарды қосамыз да, соған кеткен уақыттарға бөлеміз. Не болмаса, егер дене жолдың бірінші жартысын V1, ал қалған жартысын V2 жылдамдықпен жүрсе, онда мына формула арқылы анықтаймыз. Егер дене уақыттың бірінші жартысын V1, ал қалған жартысын V2 жылдамдықпен жүрсе, онда мына екінші формуламен анықтаймыз. Лезі жылдамдықтың модулі, лимит арқылы, яғни жолдан бір рет туындалатын болсақ, біз жылдамдықты анықтайды екенбіз. Уақыттың кез келген мезетіндегі қозғалыс жылдамдығы немесе лездік жылдамдығы деп жүрілген жолдың уақыт бойынша алынған бірінші ретті туындысын айтамыз. Яғни қараңыздар, міне R деп отырғанымызда бұл жерде жаңағы орын ауыстыру болатын болса немесе жол, иә, бұдан бір рет туын тапқан кезде міне лездік жылдамдық шығады. Уақыт бірлігіндегі жылдамдықтың өзгерісінің шамасын үдеу деп атаймыз. Яғни жылдамдықтың шапшаңдығының сипаттайтын шама үдеу. Орташа үдеу мына формулалармен анықталады. Лездік үдеу жылдамдықтың уақыт бойынша бірінші туындысына тең. Яғни жылдамдықтан бір рет туындалатын болсақ, біз үдеуді анықтайды екенбіз. Сонда жолдың екінші ретті туындысы, қараңыздар, үдеуге тең. Жолдан бір рет туындалса жылдамдық, не болмаса, жылдамдықтан бір рет туындалсақ, үдеу шығады екен. Енді қозғалыстардың түрлерін қарастырайық. Түзу сызықты, бір қалыпты және бір қалыпты айнымалы қозғалыстар. Материалдық нүктенің бір қалыпты түзу сызықты қозғалысы деп, бірлік уақыт өткен сайын оның жылдамдығы өзгермейтін қозғалысты айтамыз. Материалдық нүктенің бір қалыпты айнымалы қозғалысы деп, бірлік уақыт өткен сайын оның жылдамдығы бірдей шамаға өсетін немесе кемейтін қозғалысты айтамыз. Яғни бұл жерде жылдамдық не артады, не кемейді. Айнымалы деп тұр, иә, міне. Бір қалыпты түзу сызықты қозғалыс кезінде бізде жылдамдық пен уақыттың, жол мен уақыттың немесе үдеу мен уақыттың тәуелділік графиктерімен осылай көрсетіледі. Түзу сызықты үдемелі қозғалыс кезінде, қараңыздар, міне жылдамдықтың
артуы жылда, жол мен уақытқа байланысты мәні үдемелі болған кезде. Не умаса үдемен уақытқа тәуелді графиктер көрсетілген. Түзу сызықты кеймелі қозғалыс кезде де дәл солай жылдамдық пен уақыт, жол мен уақыт және үдемнің қараңыздар мәні үдемен уақыттың тәуелділік графиктер көрсетілген. Яғни бұл жерде кемімелі алдында минустар болады. Қисық сызықты қозғалыс және оның үдеулері. Қисық сызықты қозғалыс деп жылдамдығының бағыты өткен сайын өзгеріп отыратын қозғалысты айтамыз. Бұл қозғалыстың жылдамдығы тұрақты немесе айнымалы болуы мүмкін. Мысалға, мынадай қисық сызық болсын. Бұлар қисық сызықтың кез келген нүктесінен біз шеңбер сыза аламыз. Мысалға, мына нүктесінен мен мынадай шеңбер сыза аламыз. Мына нүктесінен мынадай шеңбер сыза аламыз. Бұл жерде R радиусы болып табылады. Қисық сызықтың берілген нүктедегі қисықтық радиусы R деп, сол нүктеге орналасқан доғаға сәйкес келетін шеңбірдің радиусын айтамыз. Мына доғаға сәйкес келетін. Үдеудің құраушылары. Қисық сызықты қозғалыс кезінде жылдамдық векторы берілген әрбір уақыт мезетінде дене траекториясының қозғалыстың бағыты бойынша жүргізілген жанама бойымен бағытталады. Қараңыздар, центрға қарай. Нормал үдеу, жанама бойымен тангенциал үдеу. Екеуінің қосындысы бізге толық үдеуді береді екен. Тангенстік үдеу дегеніміз. Бұл жылдамдықтың модулінің және бағытының өзгеру шапшаңдығын сипаттайды, әрі траектория жанамасының бойымен бағытталады. Міне қараңыздар, жанама бойымен бағытталады. Ал нормал үдеу центрға қарай. Яғни нормал үдеу жылдамдықтың бағыты бойынша өзгерісін сипаттайды, жылдамдық векторына перпендикуляр әрі траекторияның қисықтық центрына бағытталған. Центрға тартқыш үдеу бар еді ғой міне. Сонымен бағыттас болады, мен соған тең екен нормал үдеу дегеніміз. Қисық сызықты қозғалыста толық үдеу тангенциалды және нормалдық үдеулерге жіктеледі. Соның қосындысына тең болады. Қараңыздар, жанама бойымен тангенциалдық үдеу, центрға қарай нормал үдеу. Бұл екеуіне проекция жүргіземіз. Міне, тангенциалға сосын нормалға қарама-қарсы. Осылардың түйіскен жері, міне, сол нүктемен қосатын болсақ, бұл бізде нені көрсетеді? Толық үдеу. Яғни, нормал үдеу мен тангенциал үдеудің қосындысы. Сондай ақ қандай қосындысы? Егер де жаңағы тік бұрышты үш бұрыш бойынша қарастыратын болсақ, Пифагор теоремасы бойынша шығарылады, квадраттарының қосындысы. Кез келген бірдей уақыт аралығында қозғалыс жылдамдығы сәйкес бірдей шамаға өзгеріп отыратын қозғалысты бір қалыпты айнымалы қозғалыс деп атаймыз. Қараңыздар, кез келген бірдей уақыт аралығында жылдамдығы бірдей шамаға артып отыратын болса, не кеміп отыратын болса деген, бұл қозғалыс айнымалы қозғалыс деп аталады. Ондай жағдайда тангенциалдық үдеу тұрақты, бірақ нөлге тең емес. Сонда түзу сызықты қозғалыс кезінде тангенциалдық үдеу нөлге тең, нормал үдеу нөлге тең. Ал бір қалыпты үдемелі қозғалыс кезінде тангенциалдық үдеу тұрақты, бірақ нөлден жоғары. Ал бір қалыпты кемімелі қозғалыс кезінде тангенциалдық үдеу тұрақты, нөлден кіші. Бір қалыпты шеңбер бойымен болатын болса, онда тангенциалдық нөлге тең болмайды, нормал үдеу константа болмайды. Яғни тұрақты болмайды. Айналмалы қозғалыс деп не атаймыз? Мына суретке қарайық. Міне, дене айналып тұр. Міне, бір нүктесін қарастыратын болсақ, ол былай міне шеңберсіз береді. Жаңа біз айнымалыны қарастырдық. Енді балалар, айналмалы қозғалысты қарастырамыз. Айналмалы қозғалыс деп абсолютті қатты дененің барлық нүктелерінің шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалысын айтады. Қараңыздар, дене қозғалғанда, міне, А нүктесінен Б нүктесіне дейін қозғалды. Яғни, бұрыш көріп отырмыз,
ауытқыған, қозғалды. Яғни бұл жерде А нүктесінде қараңыздар V1 сызықта жылдамдығы көрініп отыр, яғни тангенциалдығы түбінде бағыт осы. Центрға қарай нормал өту. Дәл солай Б нүктесінен де жүргіземіз центрға қарай және жанама бойынша. Яғни оның орын ауыстырғанын біз не арқылы білеміз? Бұрыш арқылы білеміз. Ал мына жағдайда қараңыздар, енді оның бұрыш жасап қозғалды, оның бұрыштық жылдамдығы бар. Бұрыштық жылдамдық қатты дененің айналу шапшаңдығын сипаттайтын векторлық шама. Омега әрпімен белгіленеді. Мысалға, мына жерде бір диск айналып тұр дейік. Мына нүкте. Былай бар, былай айналып келді дейік мысалға, иә? Мына немесе қозғалысын көрсетіп отыр. Б нүктесі мына жоғары қарай орын ауыстырды. Яғни орын ауыстыру бұл жерде неге тең? Дельта фиға тең. Период деген шама бар, мектеп курсынан білеміз. Дененің бір айналымға жұмсаған уақытты үлкен Т әрпімен белгіленеді, өлшем бірлігі секунд. Жиілік бірлік уақытта жасалған айналым саны ню әрпімен белгіленеді, өлшем бірлігі герц. Айналым саны, циклдық жиілік, міне қараңыздар, түрленіп, бұның өлшем бірлігі радиан бөлінген секунд. Яғни міне қараңыздар, бұрышы радианмен өлшенеді, уақыт секунд бөлінген өлшенеді. Орташа бұрыштық жылдамдықтың формуласы міне омега тең дельта фи бөлінген дельта т. Бұл жерде фи деп отырғанымыз бұрылу бұрышы, т деп отырғанымыз уақыт. Яғни қараңыздар, жүз сызықты қозғалыс кезінде жолдың уақытқа қатынасы жылдамдықты берген, яғни бұл да уақытқа қатысты сипаттайтын шама, ол бізде жылдамдық. Дәл солай міне орын-орнына қоятын болса, бұл жерде де фи бұрышын міне қараңыздар анықтайтын болса, енді мына мәнге әкеп қоятын болсақ, S-тің орнына, иә, бізде мынадай сызықтық жылдамдықтың теңдеуі шығады. Мұндағы R берілген нүктені айналыс осінен қашықтығы. Нүкте айналыс осінен неғұрлым қашық болса, бұрыштық жылдамдық тұрақты болғанда, оның сызықтық жылдамдығы соғұрлым көп болады. Айналған дененің әрбір нүктесі шеңбер бойымен қозғалады, әрқайсының нормал өтеуі немесе міне мынаған тең. Қараңыздар, жаңағы жылдамдық омега көбейтілген R болды. Бұл жерде жылдамдық квадрат болғандықтан омега квадрат r квадрат болады. Енді бөліміндегі r мен қысқарып кетіп, сонда бізде нормал өтудің формуласы омега квадрат көбейтілген r екен. Шеңбер бойымен айнымалы қозғалысының берілген уақыт мезетіндегі бұрыштық жылдамдығы, яғни лездік жылдамдығы мына түрде жазылады. Бұрыштық жылдамдық бұрылу бұрышының уақытқа байланысты өзгерісі және оң бұрғы ережесімен анықталады. Міне бұрғыны көріп отырмыз, иә? Бағытын қараңыздар міне. Оңға қарай бұраған кезде өзімізден әрі қарай бағытталатынын көріп отырмыз. Мына жағдайда да дәл солай міне. Бұрыштық жылдамдық модулі айналу бұрышының модулінен уақыт бойынша алынған туындыға тең. Міне қараңыздар. Бұрыштан бір рет туындалатын болсақ, бұрыштық жылдамдықты алады екенбіз. Жаңағы жүз сызықты қозғалыста да дәл осылай болған, иә? Жолдан туынды тапқан кезде бізде жылдамдық болған. Бұл жерде тек әрпіменен аталуы ғана бөлік болып тұр. Яғни алдына бұрыштық деген сөз ғана қосылып тұр. Бұрыштық үдеу дегеніміз не? Жалпы үдеу деген жылдамдықтың шапшаңдығын сипаттайтын шама деп айттық. Бұрыштық үдеу, бұрыштық жылдамдық пен өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын векторлық шама. Яғни бұрыштық жылдамдықтан бір рет туындалатын болса, бұрыштық үдеу шығады. Енді нормал үдеудің формуласын анықтайық. Нормал үдеу жаңа біз центрға тартқыш үдеу деп айттық. Яғни V квадрат бөлінген R. Сызықтық жылдамдықтың орнына мәндерді қойып, омега квадрат көбейтілген R деген мәнді алдық. Бұрыштық жылдамдықпенен
радиустың көбейтінсе, бұрышты жылдамдық квадратының радиусқа көбейтінсе. Ал тангенциалдығы дүй, жанама бойымен бағытталады дедік, жылдамдық бөлінген уақыт. Енді сызықтық жылдамдық дегеніміз омега көбейтілген R. Қараңыздар, омега бөлінген Т деген нені береді? Дүйді береді, бұрыштығы дүйді береді. Сонда біз тангенциалдығы дүйді, бұрыштығы дүйді арқылы осылай түрлендіреді екенбіз. Толық дүй. Толық дүй дегеніміз тангенциалы дүй мен нормалы дүйдің квадраттарының қосындысы деп айттық. Енді орын-орнына қоятын болсақ, яғни омега квадрат R-ға қосамыз эпсилон R-ді. Осы жерде екеуінде де R бар, оны жақшан сыртына шығарып жіберетін болса, түбір астында не болады? Мына жерде квадраты болғандықтан омега 4 дәрежеде, ал эпсилон 2 дәрежеде болады. Үдемелі қозғалыс кезінде вектор эпсилон 1 қараңыздар. Мына жерде мына эпсилон 2 болсын. Және вектор эпсилон 2 айналу осымен бағыттас. Ал кеймелі қозғалыс кезінде қарама қарсы болады. Қараңыздар, мына жағдайда бағыттас. Ал мына жағдайда қарама қарсы. Міне, тез-тез айналған кезде үдемелі қозғалыс кезінде бұрыштық жылдамдықта бұрыштығы дөйдегіні бағыттас. Ал мына жағдайда кеймелі қозғалыс. Ол кезде бағыттары қандай екен? Қарама қарсы екен. Дененің еркін түсуі. Жерге қатысты белгілі бір биіктіктен бастапқы жылдамдықсыз түсірілген дененің жердің тартылысы әсерінен жасайтын қозғалысы. Яғни үйкеліс күші жоқ ортада құлайтын кез келген дененің үдеуі. Ол неге тең? 9,18 метр секунд квадрат. Есеп шығарған кезде көбіне 10 метр секунд квадрат деп аламыз, е, балалар? Естеріңізде болса, номер 10-шы зертханалық жұмыс ол дененің еркін түсуін анықтау деп аталады. Не? Ол кезде нен анықтаймыз? Болат шар арқылы белгілі бір биіктікке қойып, сол болат шарды 10 рет құлату арқылы белгілі бір араға шықтықта еркін түсу үдеуін анықтаған болатымыз. Яғни ол жерде қандай да бір биіктікте дене тұр. Бастапқы жылдамдығы 0-ге тең. Дене жоғарыдан төменге, не төменнен жоғары қарай қозғалады. Осы кездегі дененің үдеуін еркін түсу үдеуі деп атаймыз. Қараңыздар, жерге қатысты белгілі бір биіктіктен бастапқы жылдамдықсыз түсірілген дененің жердің тартылысы әсерінен жасайтын қозғалысы. Міне қараңыздар, қағаз ұнтағы, немесе парақтары, я қағаздың, қараңыздар, не ұмасы надай болат шаруызды. Ол қандай түзу сызық жасап түседі, я міне қандай жолмен түседі, қандай, әзі қандай екен оны, түзу сызық. Ал мұны міне бұлай-бұлай тер беліп түседі. Көріп отырғанымыздай, ауыр шардың құлауы мен жұқа қағаз парағының күрделі траектория бойымен қалықтап түсуі, қараңыздар, бұл дененің еркін түсуі не байланысты? Жалпы еркін дененің еркін түсуі деп аталады. Егер де дене жоғарыдан төменге, төменнен жоғарға қарай белгілі бір жылдамдықпен лақтырылған дененің қозғалысын мен қарастырып жатырмыз, қозғалса, мен денені жерде бағытын көріп отырмыз, мен жылдамдық төмен қарай бағытталған. Ал мына жағдайда жоғары көтеріліп барып, төмен түседі. Еркін түсу деуі әр қашанда
жерге қарай бағытталады. Енді қорытындылайық. Еркін түсу үдеуін сипаттайтын теңдеулер міне жылдамдық, биіктік, қараңыздар. Уақыттан кейінгі жылдамдық, уақытта жүрілген жол және уақытқа тәуелсіз жылдамдық. Бірінші жағдайда плюс-минус деп отырған үдемелі және кемелі қозғалыс кезінде уақыттан кейінгі жылдамдық қараңыздар. Мына жерде, бұл жерде де қосып алып тұр үдемелі және кемелі қозғалыс кезінде және уақытқа тәуелсіз жылдамдық көрсетіліп тұр. Уақыттың формуласын көріп әріп таны көріп тұрған жоқпыз, е? Мысалы, көк жиекке бұрышпен лақтырылған дененің қозғалысын қарастырайық. Дене жоғары қарай көтеріліп келеді. Міне. Ол қандай да бір биіктікке көтеріледі, сосын не істейді? Төмен қарай түседі. Осы жүріп өткен жолы болса, міне мынау, әрбір орнында қарастыратын болса, на бір мезетте, на бір мезетте, осы жерде оның еркін түсу үдеуі қалай қарай бағытталған? Төмен қарай бағытталған. Мына жерде де, мына жерде де, мына жерде де, міне қараңыздар. Мынау максималды биіктік, қандай да бір биіктікке көтеріледі. Сосын ол не істейді? Қайтадан төмен түседі. Бізде есептер келеді СРСП-да. Қандай биіктікке көтерілді, соны анықта деген. Қандай бастапқы жылдамдықпен көтерілді. Не болмаса қандай арақашықтыққа түсті. Осы жерде тағы бір айта кететін, эксперимент жасалып дәлелденген ол жағдай қандай жағдай. Егер де дене 45 градус бұрыс жасап лақтырылатын болса, сол дененің ең ұзақ түскен арақашықтығы сол 45 градустағы лақтырылған дененің арақашықтығы болады екен. Міне 45 градуспен біз денені лақтыратын болсақ, міне одан кейін 30-бен, не болмаса 50-мен лақтыра, ол осы 45 градуспен лақтырғандағы арақашықтыққа дәл келмейді. Одан асып кетпейді. Бұл максималды шамасы. Но 45 градуста арақашықтығы максималды. Арақашықтық мынау. Жалпы дәрістеріңізді толтырған кезде мына бақылау сұрақтарына қарап отырып толтырамыз. Біз сабақ барысында нені айттық? Материалдық нүкте деп нені айтамыз дедік. Және санақ жүйесі деп нені айтамыз дедік. Бұны да біз қарастырдық. Қозғалыстың траекториясы деп нені айтады. Радиус вектор деп нені айтады. Материалдық нүкте қозғалысының жылдамдығы деп нені айтады. Сондай-ақ дененің қараңыздар санақ жүйесімен қоса, оның траекториясы жолымен қоса оның жылдамдығын анықтадық. Және материалдық нүктенің үдеуі деп нені айтамыз мен. Соларды бүгін біз қарастырдық. Сондай-ақ қозғалыс түрлерін қарастырдық. Бір қалыпты қозғалыс деп қандай қозғалысты айтамыз? Бір қалыпты қозғалыстың және теңдеулерін, графиктерін көрсеттік. Бір қалыпты қозғалыс деп қандай қозғалысты айтамыз? Және жолдың уақытқа тәуелділік графигі. Бір қалыпты қозғалыс үшін салынған қозғалыстың жылдамдығын қалай анықтайтынымыз сұрайды бұл жерде. Және қандай қозғалысты айнымалы қозғалыс дейміз, бір қалыпты айнымалы қозғалыс. Оның екі түрі бар дедік. Үдемелі және кемімелі. Және айналмалы қозғалысты қарастырдық. Айналмалы қозғалысты оның орын ауыстыру, яғни бұрылған бұрышы, не болмаса, бұрыштық жылдамдығы, жылдамдығы векторлар қалай бағытталады және сызықты жылдамдық арасында қандай байланыстар бар екенін түсіндірдік. Бұрыштығы деу деп нені айтамыз? Бұл жерде де бұрыш бұрыштан бір рет туындалғаны бұрыштық жылдамдық. Бұрыштық жылдамдықтан тағы бір рет туындалған кезде бұрыштық деу деп жаңа формулалармен талдап түсіндіріп кеттік. Сондай-ақ
айналмалы қозғалыс кезінде, жалпы қисық сызықты қозғалыс кезінде дененің үдеуінің құраушылары бар дедік. Ол нормал үдеу және тангенциал үдеу. Сондай ақ сызықтық және бұрыштық жылдамдықтар бар, мен сол шамалардың арасында қандай байланыс бар екенін қарастырдық. Шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалыс жасап келе жатқан бөлшектің тангенциал және нормал үдеулері неге тең екенін формулаларын қорыттық. Мына жерде негізгі әдебиеттер көрсетілген. Көріп отырмыз, мына балкештейінен біз практика сабағында есептер шығарамыз. Жалпы, назарларыңызға рахмет. Бүгінгі тақырыптан бақылау сұрақтарына жауап жаза отырып, лекцияларыңызды қосымша осы әдебиеттер тізімімен немесе осы видео дәрістен толықтырасыздар деген ойдамын. Сабаққа қатысқандарыңызға рахмет. Уақыт бөліп дәрісімді тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Сау болыңыздар.